Құрметті адалдықтың ақ жолына қадам басқан жалынды жастар, бүгін біз адалдық сағатының кезекті дәрісін Сәкен Сейфуллиннің өмірі мен шығармашылығындағы әділдік, адалдық, шындық қағидаларына арнаймыз. Сәкен ақынның бекзат болмысы сан қырлы. Халқымыздың төл ұғымындағы 8 қырлы, 1 сырлы дейтін теңеу Сәкен табиғатының анықтамасы секілді. Кісілік келбеті, мемлекетшіл ұстанымы, қайраткерлік тұлғасы, халқына деген адалдығы, сұлулығы мен сыршылдығы, ұрпаққа деген қамқорлығы бүгінгі заман жастары үшін өнеге мектебі. Сәкен Сейфуллиннің сан қырлы күрделі болмысындағы ерекше қасиеттерінің бірі жас ұрпаққа, білім ғылымға деген адалдығы. Сәкен Халық комиссарлар кеңесінің төрағасы болған кезінде білім алушы жастарға алғаш рет шәкіртақы тағайындап, қазақ жастары әлемнің мықты оқу орындарында білім алуы тиіс деген идея көтерді. Сәкен Сейфуллин шындықтың адамы. Шындықты айта алмасақ, жазушы болып не керек? Адалын айт. Ақиқатты айтып өлсек арман бар ма? Бұл ұлтын сүйген ұланның азаматтық тұғырнамасы. Сәкен өмірінің соңғы сәтіне дейін осы сөзінен, осы сертінен танбай өтті. Орынбордан шыққан Асау тұлпар атты жинағының алғашқы сөзінде Сәкен былай деген: әділдік, теңдік іздеген, тұрмыстың таршылық зынданын бұзып, көкіректері жанып бақыт іздеген жастар, сендерге арналады бұл әндер. Шыншыл болу бала кезден қалыптасатын аса қымбат қасиеттердің бірі. Шындық рухани тазалықтың белгісі. Осы тұрғыда қазақтың ұлы жазушысы, ғұлама ғалым Мұхтар Әуезов Сәкен туралы оның шыншылдығы, шын жүрек шыншылдығы, сондықтан оның жолы әр адамын санап басатын кісінің жолы емес, ылдиы бар, өрі бар, өмір жолы, ыстық қанды нағыз ақын жолы деп атап көрсеткен. Сәкен шынайы достықтың да қадірін жырлаған. Сыр сандықты ашып қара, ашып қара сырласым, сым пернені басып қара, басып қара жырласын. Шыққанбыз дос, шыңға талай, талай сырды ойланып, ақтарарлық алтын сарай, алтын сарай қойманы деген өлең жолдарында басты идеясы дос қадірін білу, достыққа адалдық, ақын адалдық пен арамдық, мансап пен арұждан, достық пен қастықтың ара жігін аша жазып, адам үшін құнды байлық достықты жырлайды. Сейфуллин үшін оқу ағарту ісі қатардағы міндеттер ғана емес, өзекті мәселе болды. Сейфуллинді сол кезең жайлы, ағарту жұмыстарының деңгейі жайлы жазуға өмірдің өзі итермеледі. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба деген Абай ғибратын жалғастыра білген Сәкен атамыз қазақ ұлтының білім сапасының жоғарғы болғанын қалады. Енді бір 20 жылдың ішінде қазақ өнерлі халықтардың қатарына кіруі керек. Қазаққа оқу бұрын бір мәрте керек болса, енді 1000 мәрте керек. Оқусыз қазақтың болашағы күні қараңғы. Бұл Саңлақ Сәкеннің қазақ жастарына деген аманатының бірі болатын. Әр азаматтың бір көзі оқу ісінде болып, соған қолынан келген жәрдемін тигізіп отыруы мойнына артылған парыз. Ісіңмен, күшіңмен, тіліңмен болса да оқу ісіне жәрдем қылмасаң, кейінгі жас буынның қолы жағаңда кетеді деген жөн сөзді қоғам қайраткерінің биік өресін танытады. Сәкеннің публицистикалық шығармаларының дені халық ағарту мәселесіне арналған. 1921-1925 жылдарда жазылған мақалаларының жалпы рухы, әсіресе аттарының өзі көп жайды аңғартады. Әр қазақтың жадында оқу болсын, зор міндет, барлық күш оқуға, оқушы жастарға үлгі, 2000 Орынборда қазақ арасында сауатсыздықты жою, жас азамат әскери мектепке даярлан, тағы да басқа мақалаларын айтуға болады. Кеңес өкіметінің алғашқы жылдарында халық ағарту ісін жүйелі насихаттап, практикалық тұрғыдан шешіп отырған Сәкен Сейфуллин қазақтың жаңа мәдениетінің күннен күнге қуатты қарқынмен өркендеп келе жатқанына қуанды. Ақын соңғы кезде жазған шығармаларында жастарды білімге, оқуға үндеп, ғылым тереңіне бойлап, асқар биікке қол сермеуге шақырды. Сейфуллин сөзі, ойы қарапайым, тілек деңгейінде қалып қоймай, нақты жүзеге асып отырды. Сәкен Сейфуллин өзінің іс-әрекеті арқылы, жазған шығармалары арқылы отан алдында, ата-анаңның алдында, ұрпақ алдында адал болуға шақырды. Табиғат өзгеше боп туған едім, белімді жастан бекем буған едім, халықтың қорлық көрген туын ұстап, әділдік жолын іздеп қуған едім деп ақынның өзі айтқандай, әділдік пен адалдықты ту еткен Сәкен тұлғасы ұлтқа үлгі, ұрпаққа өнеге. Ананы аялауды, бабаны ардақтауды, әкені құрметтеуді, үлкенге ізетті, кішіге мейірімді болуды өмірлік принципіне айналдырды. Ізденімпаздығы, еңбекқорлығы, жігерлілігі мен жаңашылдығы, әділдігі мен адалдығы арқылы өзгеден ерекшелене білді. Оны мына бір өлең жолдарынан анық байқаймыз. Бақытқа жол ашық сезілсін, әділдік жаңа заң түзілсін, жойылсын құлшылық кемшілік, жасасын әділдік теңшілік. Жас ұрпақты патриоттыққа, отанын сүюге, халық тілегін іс жүзінде асыруға, қандай қауіп-қатерден де қорықпай, қиындықты жеңе білуді үлгі етуде Сәкен тұлғаның орны ерекше. Сәкен аға, адалдық, кішіпейілділік, ар азығына кір келтірмеушілік, шыншылдық сынды құндылықтарды таза сақтап қалған. Бекзат тұлғасымен және көркем туындылары арқылы ол кейінгіге ұстаз. Құрметті жас достар, осымен Сәкен Сейфуллиннің өнегелі өмір жолы мен шығармашылығындағы адалдық, әділдік, шындық қағидаларына негізделген адалдық сағаты өз мәресіне жетті. Сәкен армандаған, Сәкен сенім артқан, адалдықты ту еткен, ақиқаттың алдаспанын жарқылдатқан қазақ жастарына ақ жол тілейміз. Үкіл үміт таймасын халқым басыңнан, мол бақыт күтем жас ұрпақ сенен жасырман, басқаны қайдам, ұлылық күтем өз басым, басталған мынау бәйтерек жаңа ғасырдан демекші, тәуелсіздікті тұғырға қондырған, алдыңғы буын өкілдері жастарға әрдайым үміт пен сенім артқан. Сол сенімнен шығып, қажырлы еңбекпен бойларыңызға дарыған білімді болашақта ел игілігі үшін жұмсаңыздар.